Мына жеті дәрі сіздің жаныңызда жүрсін. Бәріңізге ассалауму алейкум. Сіздермен Керек арнасы. Видеоға лайк басып, комментарий қалдырып, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Ауырып ем іздегенше, ауырмаудың жолын іздеңіздер. Ауыра қалсаңыздар, мына дәрілер жаныңыздан табылсын. Ең алдымен парацетамол. Парацетамол әлемдегі ең әйгілі дәрі. Бұл дәрі негізінде панадол, эфир алған секілді бірнеше дәрі шығарылады. Парацетамол бас, тіс ауруын басатын, сонымен қатар қызуды түсіретін дәрінің түрі. Оны кішкентай балалар да, ересектер де тұтынуға болады. Алайда ол бауыр ауыратын адамдарға кері әсерін тигізеді. Іш өтсе лапирамид. Ішке бұл дәрінің әсері имодиумнен кем емес. Есесіне бағасы оған қарағанда әлдеқайда арзан. Егер ішіңіз қатты өтсе, лапирамидтің 4 миллиграмын тұтыныңыз. Бір ескерте кететін жайт, 5 жасқа толмаған балаларға 2 миллиграмнан артық ішуге болмайды. Үшінші, ағза тітіркенсе, аллергия болса диазолин керек. Бұл бәрімізге белгілі Эриус дәрісінен кем түспейді. Аллергияға қарсы тұрады және іш ауруларының алдын алады. Бұл дәрінің кішкентай балаларға арналған түрі де бар. Төртінші, тыныштандыру үшін валерианка. Валерианканы қарапайым халық бұрыннан бері қолданып келеді. Дәрігер мамандардың айтуы бойынша, оның адам денсаулығына тигізер пайдасы мол. Бірақ 12 жасқа толмаған балаларға ішуге болмайды. Жүрегіңіз ауырса, нитроглицерин. Бұл жүрек ауруын басатын дәрі. Сонымен қатар қан тамырларын кеңейтіп, қан ағысын жақсартады. Жүрек қыспасы кезінде де жаныңызда болғаны дұрыс. Алайда бұл дәрінің кемшілігі бас ауруына әкеліп соқтыруға әбден мүмкін. Алтыншы, қан қысымыңыз көтерілсе, папазол. Бұл дәріні көбінесе стенокардия мен гипертония ауруларына шалдыққан адам ішеді. Папазолды 2-3 күнде бір таблеткасын іше жеткілікті. 12 жасқа жетпеген балаларға беруге болмайды. Жетінші, уланып қалған жағдайда белсендірілген көмір. Бұл әлемдегі ең танымал дәрілердің бірі. Ішек қарын жолдарын тазалауға көмектеседі. Бірақ өзіңізбен бірге 2 бумасын алып жүруіңіз қажет. Себебі бұл дәріні салмағыңызға қарай ішесіз. 10 килограммға 1 таблетка. Денсаулығыңыз мықты болсын.